Кеш жарық жетісу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар топтамасы студияда Мөлдір Сапарова. Алдымен бүгінгі күннің басты деген тақырыптарымен таныс болыңыздар. Біз жеңістің мұрагерлеріміз республикалық эстафета туы Талдықорғанға жетті. Мәңгілік алауы маңында салтанатты шара ұйымдастырылды. Менің қадірлі қарттарым Алагөл ауданында өткен қайырымдылық акциясы аясында соғыс ардагерлері мен тыл еңбеккерлеріне құрмет көрсетілді. Жаңа қойылым Алматы облыстық Бекен Римов атындағы облыстық драма театрында «Жұмақ маған бұйырма» спектаклі сахналанды. Осы және өзге де жаңалықтар алда хабарымызда. Алматы облысында алдағы саяси науқанның ашықтығын бақылайтын республикалық қоғамдық комиссияның облыстық филиалы өз жұмысын бастады. Алдағы уақытта комиссия мүшелері сайлау процесін бақылап, барлық кандидаттардың тең шарттарын қамтамасыз ететін болады. Сондай сайлау процесіне мониторинг жүргізіп, сайлау алды үгіт-насихат жүргізу тәртібі мен ережесін бұзу әрекеттерінің алдын алу және оларға жол бермеу мақсатында құрылған. Айта кетелік, бүгінгі таңда Алматы облысы бойынша 900-ге жуық сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Бүгіннен бастап сайлауға еріктілерді қабылдау басталды. Олар электоральды кампания негіздерінде оқытылатын болады. Әр округта біздің байқаушы болады. Сол байқаушыларға біз семинарлар өткіземіз. Осы Талдықорған қаласында 1-2-3 семинар. Келесі аптада біздің облыс бойынша әр мекемеге барамыз. Сол жерде тағы да өткіземіз семинарларды. Алматы облысы бойынша 883 сайлау учаскелері бар. Солардың бәріне бір-бір бақылаушы қоюға тырысамыз. Сол бақылаушыларды үйретеміз. Бүгін Талдықорғанда екі білім шаңырағы 100-ден астам ағаш көшетін отырғызды. Медициналық колледж студенттері мен Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары бұл акцияны жеңістің 70 жылдық мерейтойымен Қазақстан Республикасының президент сайлауына арнады. Медициналық колледж ауласында бірден екі шырша аллеясы пайда болды. Еліміз үшін маңызды тарихи оқиғаларға ұжым осылайша қолдау көрсетуде. Оқытушылар мен студенттер 30-дан астам көшет отырғызды. Шара барысында колледжде президент сайлауына орай патриоттық акция өтті. Мұнда 1200-ден астам студент білім алуда, олардың дені биыл сайлауға алғаш рет қатысқалы отыр. Өмірімде бірінші рет сайлауға қатысқалы отырмын. Бұл өте үлкен жауапкершілік. Жас өспірімдердің болашағы және еліміздің өркендеуі ел басқарып отқан президентке байланысты. Және де мен өз таңдауымды жасадым. Өз президентіме дауыс беруге міндетті түрде барамын. Назарбаев зияткерлік мектебінде де алма бағы отырғызылды. Ағаш көшеттерін биыл мектеп бітіретін түлектер екті. 11-ші сыныпты 97 оқушы бітіреді. 8-і алтын белгіден үміткер. Олар бұл шараны алдағы жеңіс мерекесіне арнап отыр. Бұл арқылы біз өзіміздің ардагерлеріміздің еңбегі алдында басымыз дейміз. Осы қазіргі бейбітшілік өміріміз солардың арқасы. Бұл акция жеңістің 70 жылдық мерейтойына арналған 5 игі істің бірі. Оқушылар қаһармандар аллеясын жасап, ардагерлерге құрмет көрсетуді жоспарлап отыр. Сондай-ақ, соғыс жылдарындағы әндер жинағын шығармақ, ал экологиялық шара ертең де жалғасын табады. Меруерт Мұратқызы, Жайық Құрманбаев, Айбек Ақшолақов, Жетісу телеарнасы. Қазақ хандығына биыл 550 жыл, алайда қазақ мемлекеттігінің тамыры тым тереңге, оның шамамен 3000 жылдық тарихы бар. Бұл туралы бүгін облыстық ардагерлер ұйымында дәріс оқыған еліміздің ұлттық ғылым академиясының корреспондент мүшесі, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің профессоры, тарих ғылымдарының докторы Берекет Кәрібаев мәлімдеді. Ғалымның айтуынша, Қазақ хандығының құрылуы туралы алғашқы жазбалар Мұхаммед Хайдар Дулатидің еңбектерінде кездеседі. Онда хижра жыл санауы бойынша 870 жылы, яғни Григориан күндізбесі бойынша 1465 жылы ежелгі Моғолстан билеушісі Есен Бұғаның келісімен Шу өзенінің бойына кеп, Керей мен Жәнібек дербес хандық құрды делінген. Міне осындай нақты дәлелдерді біздің қарияларымыз білсе, бүтіндей ұрпақ тәрбиеленеді дейді ғалым. Мемлекет деген кең ұғым. Мемлекеттің формасы, түрі, типтері болады. Мемлекет деген ұғымға республика жатады. Мемлекеттегі ұғымға қандық, қағанат, патшалық, империя, корольдық, султандық, әмірлік бәрі жатады. Қазақстан жерінде қазақ хандығы құрылғанға дейін 20-дай мемлекеттің түрі болған. Олар сақ дәуіріндегі патшалық деп атады. Одан кейінгі шәнулік, гунмолық, үстіндердегі түріктердегі қағандық, түркештердегі қандық, оғыздардағы қимақтардағы қандықтар, ал одан кейін қағанат, немесе үлкен империя, Алтын Орда. Осылардың бәрі айналып келгенде қазақ хандығының
ізашарлары, алқышарттары. Ал қазақ қандығының ерекшелігі бұл ұлттық сипаттағы мемлекет болды. Сол кезде қазақ қандығының құрылуымен, сол кезде қазақ деген сөз саяси термин ретінде қолданылды. Қазақ деген сөз таза этникалық мән ретінде қолданылды. Атаңызға айналған 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясының жауынгерлік туы бүгін Талғорғанға жеткізілді. Біз жеңістің мұрагерлеріміз атты республикалық эстафетаны ұлттық ұланның 55-14 әскери бөлімі қабылдап алды. Осы ретте мәңгілік алау маңында салтанатты шара ұйымдастырылды. Эстафетаның негізгі нышаны 1941 жылы 15 желтоқсанда құрылған 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясының жауынгерлік туының көшірмесі. Еңбекші Қазақ ауданындағы ұлттық ұланның 66-74 әскери бөлімі кезекті эстафетаны облыс орталығындағы 55-14 әскери бөліміне табыс етіп отыр. Жауынгерлік ту бұған дейін 4 ақпанда Қарағандыдан бастап Талдықорғанға дейін еліміздің 20-ға жуық өңірінде болды. Қаламыздағы эстафетаны қабылдап алу салтанатты шарасына соғыс ардагерлері, әскери бөлім қызметкерлері мен өскелең жас буын өкілдері қатысты. Акция «Мы наследники победы». Біз жеңістің мұрагерлеріміз акциясы үлкен ауқымдағы патриоттық шара. Бас қолбасшымыз генерал-лейтенант Жақсылықовтың бастамасымен қолға алынып отыр. Ұлттық ұландықтардың басты мақсаты 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясының ерлігін насихаттау. Өскелең ұрпақ бойында отан сүйгіштік қасиет қалыптастыру. Жалпы жауынгерлік ту көшірмесі еліміздің 25 қаласын аралап шығады. 10,000 шақырым жол жүріп өтеді. Атаңызға айналған 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясы Сұрапыл соғыс жылдары Курск және Сталинград шайқастарында ерекше ерлік үлгісін көрсеткен. Украина, Молдавия, Румыния мен Венгрия, Австрия және Чехословакияны жаудан азат етіп, жеңіс күнін Прагада қарсы алды. Дивизия құрамындағы 31 жауынгерге Кеңес одағының батыры атағы берілді. Жалпы олардың жауынгерлік туы бүгінде Москвадағы қарулы күштер музейінде сақтаулы тұр. Ал көшірмесі еліміздегі ұлттық ұланның 55-73 әскери бөліміне мәңгілік сақтауға берілді. Сол ту енді Жетісу жерінде 2 күн тұрмақ. Біз ұлттық ұланның 55-14 әскери бөлімінің жеке құрамы осы жауынгерлік туды қабылдау алу біз үшін өте үлкен мақтаныш. Біз мақтана отырып осы бүгінгі іс-шарадан кейін осы қаламыздағы көптеген колледждер мен оқу орындардың және мектептердің оқушылары мен студенттері мен кездесулер өткізіп ерлік сабақтарын өткіземіз. Сонымен қатар ардагерлерімізбен кездесулер, басқа да көптеген патриоттық бағыттағы іс-шаралар атқарылып өткізіледі. Жауынгерлік тудың көшірмесі Талдықорғаннан кейін 12 сәуірде Өскемен қаласына 55-18 әскери бөліміне табыс етілмек. Одан әрі эстафета жалғаса келе мамырдың 5 күні Астанаға жеткізіледі. Оны елордада жеңіс күніне орай өтетін әскери шеруде ұлттық ұландықтар қалың жұртшылық алдына алып шықпақ. Думан Алтынбекұлы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Менің қадірлі қарттарым, Алагөл ауданда осындай атаумен акция басталды. Қайырымдылық шарасы ұлы жеңістің 70 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Бір айға жалғасатын акция барысында ұйымдастырушылар ардагерлер мен тыл еңбеккерлерінің үйлерін аралап құрмет көрсетеді. Ұлы отан соғысының ардагері Иван Майбородов үшін бұл тосын сый. Үйінің ауласында майдангердің құрметіне өлең жырдан шашу шашылды. Сыйлықтар табыс етіліп, жастар жағы ардагердің үй шаруасына көмектесті. Осылайша майдангердің көңілін бір марқайтты. Алакөл аудандық ішкі саясат бөлімінің мемлекеттік тапсырыс аясында Нұрлы жастар, жастар қоғамдық бірлестігі, Алакөл ауданы еріктілер атты қоғамдық ұйымының ұйымдастыруымен менің қадірлі қарттарым атты айлық ұйымдастырылды. Айлықтың негізгі мақсаты ұлы жеңістің 70 жылдығына арналады. Осы айлық аясында 3 бағытта бізде менің ардагерлер арамызда менің қадірлі қарттарым ешкімде ұмыт қалмайды атты 3 дүркін акциялар ұйымдастырылады. Акциялар аясында 70 ардагеріміз қамтылады.
Акция барысында Дінмұхамед Қонаевтың ескерткішіне гүл шоқтары қойылды. Облыс бойынша Алакөл ауданынан басталған қайырымдылық шарасы концерттік бағдарламамен жалғасты. Шараның алғашқы күнінің өзінде ұйымдастырушылар жеті ардагерді құрметке бөледі. Жалпы бүгінгі таңда Алакөл ауданда Ұлы Отан соғысының 8 майдангері тұрады. Шара барысында қарт жауынгерлермен қатар тыл еңбеккерлеріне де құрмет көрсетіледі. Жеңістің 70 жылдығына орай 70 үй қамқорлық қалынат дейді ұйымдастырушылар. Самал Қабышва, Мадина Желгелдинова, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Қауғарсыз қарттарға қол ұшын беру сауапты іс. Бүгін жалғызілік ана еңбек ардагері Лариса Владимировнаға қол ұшын беріп қайтқан Талдықорған политехникалық колледжінің студент жастары осылай дейді. Лариса Федорова 73 жаста, Қазақстанда туып өскен, саналы ғұмырын білім саласына арнаған, 33 жыл бала оқытқан ардагер ұстаз, 16 жылын осы политехникалық колледжде өткізіпті. Шерақ, үй шаруасын өзі жасайды. Әйтсе де соңғы жылдары қарттық жеңіп қимыл қозғалысы қиындағанын айтады. Студенттер оның бақшасын қазып, ағаштар түбін қопсытып берді. Қарияның өтініші бойынша ауласындағы ескі қора қопсысын бұзып, қоқысын шығарды. Ардагер риза, жастарға батасын беріп, ұстаздарына алғысын айтты. Ал ерікті көмекшілер тобы болса, алдағы уақытта өзге де жалғызбасты жағдайсыз қарттарға жәрдем акцияларын ұйымдастырмақ. Бұл көктем шыққалы олар үш ардагерге көмек шараларын ұйымдастырды. Үлкен кісілерге көмектесу, мен ету, жақсы үлкен кісінің батасын алып, батамен елге керек дегенде, бата алып, сауаптысқа көмектесу. Осымен шектеліп қалмаймыз, алдағы уақытта да кеп көмектесіп тұрамыз. Дорогие, я чувствовала себя заброшенной, забытой. Айналайындарай, мен өзімді ешкімге керексіз, ұмыт қалған адам сезініп, жаман күйде жабығып жүредім. Колледж әкімшілігінің мен ұмытпай, еске алып жатқандарына рахмет. Балаларға да рахметімді айттым. Көгеріп көктесін, мұндай көмек жалғыз тұратын қарттар үшін аса бағалы. Ұлыбританияда азаматтардың құжатын тексеру жұмыстары қайта жанданды. Ал ақш ғалымдары смартфон батареяларын бір минут ішінде толық қуаттандыратын жаңа технологиялар жасап шығарды. Толығырақ келесі жақан жаңалықтар топтамасында. Ұлыбританияда құжат тексеру жұмыстары қайта басталды. Көліктің қай түрімен болсын, шекара аспақ болған барлық жолаушылар тіркеуден өтіп жатыр. Әсіресе темір жол және теңіз жолдары арқылы өтетіндер қатаң тексеріледі. Билік өкілдерінің айтуынша, бұл шара заңсыз шекара аспақ болған мигранттарды анықтау үшін ұйымдастырған. Жапония орталық банкі мемлекеттік облигацияларды сатып алуды жалғастырады. Мамандардың айтуынша, елде 2%-дық инфляцияны қалпына келтіру үшін жасалып жатқан шара. Жапония банкі ақша көлемін арттырып, жылына 660 миллиард долларға көтеруді жоспарлауда. Шетелдік бақ мәліметінше, егер орталық банк осы белсенділігін жоғалтпаса, 5 жылдан кейін олар айналымда жүрген құнды қағаздардың 80%-дан астамына иелік етеді. Нью-Йоркте метроны кенеттен топан су басты. Астана уақыты бойынша таңғы сағат 5-те Гринвич Виллидж ауданындағы су құбыры жарылған. Салдарынан осы маңдағы метро желісі судың астында қалып, вагондар мен адамдар малшынып қалған. Қазір осының салдарынан пойыздар кешігіп, халықты діттеген жеріне жете алмай кешігуде. Хорватия мемлекеті халықаралық цыган күнін атап өтті. Олар Хорватия елінде 700 жылдан бері тұрып келеді. Қазір ұлт саны 17 мыңға жеткен. Хорват қоғамы цыган диаспорасының маңызын көрсету үшін мерекеге ел президенті мен премьер-министрін де шақырды. Стэнфорд университетінің ғалымдары смартфон батареяларын бір минут ішінде толық қуаттандыратын жаңа технология жасалғандығын жария етті. Бұл туралы BBC агенттігі хабарлап отыр. Ғалымдардың айтуынша, бұл қуаттандырғыш қауіпсіз, қоршаған ортаға зияны жоқ. Жаңа технологияны барлық құрылғыға, соның ішінде смартфондарды қуаттандыруға пайдалануға болады. Топтаманы дайындаған Мадина Берікқызы, Жетісу телеарнасы. Қарасай ауданда адам қаққан жүргізуші іздестіріліп жатыр. Оқиға наурыздың 11-нен 12-сіне қараған түні сағат 10-дар шамасында Алматы Бішкек тас жолы бойында болған. Ғаламторға шығып кеткен мына бейнеде адам қаққан ақ Honda Odyssey көлігі екені көрініп тұр. Алайда көліктің нөмірі азаматтың бет әлпеті анық емес. Оқиғадан зардап шеккен 34 жастағы Нұргүл Тұрғанбаева. Оны жергілікті патруль қызметкерлері қоқыс жәшіктерінің бірінен шала жансар күйінде тауып алған. Сынбаған сүйектері жоқ. Бірнеше күн комада болып, енді өз-өзіне келіп жатыр. Алайда оқиға туралы ештеме есінде жоқ. Осыған орай оқиға куәгерлерін құқық қорғау органдары анықтап жатыр.
Қазіргі таңда адам денсаулығына ауыр зиян келтірген жол қозғалыс ережесін бұзу фактісі бойынша және де жол көлік апаты орнын тастап кеткен үшін қылмыстық іс қозғалып отыр. Қазіргі таңда бұл апатқа қатысты азаматтың есімі анықталу үстінде. Сондай-ақ бұл оқиғаның куәгері болған азаматтар анықталып, оларға сауалнамалар жүргізілді. Егер де бұл оқиғаға күнәлі азамат анықталып, тәртіп сақшыларының қолына түсетін болса, ол азамат міндетті түрде оқиға орнын тастап кеткен үшін және де жол қозғалыс ережелерін бұзған үшін міндетті түрде қылмыстық жауапкершілікке тартылатын болады. Санитарлы тазалық айлығы аясында облысымызда тазалық шаралары жүріп жатыр. Жыл сайын көктем шыға аудан қалаларда аулаларды тазалау, көшелерді көркейту, елді мекендерді абаттандыру ісі басталды. Дегенмен көркем өлкеміздің көркі күл қоқыстан арылмай ақ қойды. Алматы қаласы мен іргелес жатқан Іле мен Талғар аудандарына ат басын бұрған тексеріс тобы соған көз жеткізді. Облыстық тексеріс тобының мүшелері алдымен Іле ауданы Боралдай кентіне келді. Мұнда тазалық жұмыстары біршама жасалған, ағаш бұтақтар кесіліп, арық арналар аршылған. Бірақ аудандағы Аторша, Чапаев, Водник сынды ауылдарда анда-мұнда шашылып жатқан күл қоқыс көп. Дегенмен аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі тарапынан жағдайды реттеу шаралары қолға алыныпты. Мәдени нысандарды, ескерткіштер мен басқа да әлеуметтік нысандарды аралап шықты. Бір қатар жерлер тазырғаны көзге көрініп тұр. Алайда аудан осы тазарту маусымына аяғына дейін осы берілген кемшіліктерді жойет деген сенімдеміз. Тексеріс шарасы барысында комиссия мүшелері Талғар қаласында болды. Шаһардағы тазалық жағдайы мүлдем көңіл көншітерлік емес. Өзгелерді айтпағанда мемлекеттік мекеме маңы тұрмыстық қалдықтан тазартылмайды. Көшелер көріксіз, аулалар лас. Әсіресе Абылай хан мен Байжанов көшелер қоқысқа толы. Ал Жеңіс саябағының түрі тіпті аянышты. Тазалыққа жауап беретін сала мамандары саябақты қалыпқа келтіру жұмыстары жақында басталады дейді. Енді бұл жерде айта кететін мәселе, біз енді аудан күшімен жаңа орталықтандырған үлкен көшелердің бәрін таза ұстауға тырысып жатырмыз. Және елімізде халықтың арасында күнделікті қалалық және ауылдық әкімдіктермен көшелер бекітіліп, тұрғындардың арасында тазалық жұмыстарын жүргізу және ауласын көшеге дейін тазалау жұмыстарын жүргізуді түсініктеме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Сонымен қатар Талғардағы Тұрар Рысқұлов саябағын қалыпқа келтіру, көркейту керек. Өзен ағып жатқан арнаны тазалау шарт. Бұдан бөлек аудандағы Қайнар, Кеңдала ауылдарын абаттандыру жұмыстарын жүргізу басты талап. Алмас Садуақас, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Алматы облыстық Бекен Римов атындағы драма театр өнер сүйер қауымға жаңа спектакль ұсынды. Қойылымда жас режиссер Ұлан Ахметов, драматург Лидия Егенбердиеваның «Жұмақ маған бұйырмаса» атты пьесасының желісі бойынша қойды. Онда халық қаһарманы Қасым Қайсеновтың Сұрапыл соғыста көрсеткен ерлігі баяндалады. Батырды екі әртіс сомдады. Жастық шағын Алматыдан келген Рауан Бектенов, ал қарттығын Мұса Әджібеков ойнады. Аталмыш пьеса 2-ші дүниежүзілік соғыстың 65 жылдығына жазылған. Туынды араға 5 жыл салып, жеңістің 70 жылдық мерейтойына орай сахналанды. Шығармашылық ұжым көп дайында жасаған. Әртістердің шеберлігі, сахнаның сол заманға сай безендірілуі қойылымның сәтті шығуына сеп болды. Соғыс тақырыбында пьесалар көп. Содан бірден осы пьеса қолға түскеннен кейін өзім де қуандым Қасым Қайсеновты. Сондай батырлығы, ерлігін өзіміздің елге жұртқа көрсетейік деп. Бүгін Талдықорғанда Жұлдызай балалар шығармашылығы фестиваліне іріктеу туры өтті. Шара республикалық. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі мен Жұлдызай корпоративтік қоры бірлесе ұйымдастырып келеді. Биыл дәстүрлі байқау 10-шы мәрте өткізілуде. Таланттары мен талаптары шектеусіз, тек тағдыр жазуымен мүмкіндіктері шектеулі. Жұлдызай бастарына түскен қиындыққа мойымай, өнердің сан саласында енді қанат қаға бастаған балаларға арналған байқау. Бірі Сапа Ғұлпан. Әрине, сахнаға шыққан кезде қобалжисың, бірақ ән айтқан кезде жаңағы әннің арқасында ұмытасың барлығын. Барлық қиыншылықтарын ұмытасың. Өзіңнің жаңағы осындай адам екеніңді, енді арбада тұрған адам екенін ұмытасың.
На заттардың бәрі менің қызымның жасаған заттары. Бос уағында бекер отырмайды. Мен мынандай мүмкіндігім шектеулі, менің өмірім түнек деп ешқашанда мұңаймайды. Тіпті мен кейбір кезде мұңайып, кішкене қиын бір сәтте қатты қапаланған кезде керісінше маған жігер беріп, мама, өйтуге болмайды, менде бәрі жақсы, менде бәрі жақсы болса, сенде де бәрі жақсы болады деп, солай маған рух береді. Осы жұлдызай жарысына мен өте қуаныштымын, қолдаймын, ылғи да болып жүрсе деймін, және осындай балалар өзінің өнерін бойындағы қасиетін көрсете білсе деймін. Жұлдызайға риза жұрт көп. 10 жылда өнер арқылы 20 мыңнан аса баланың өмірге құштарлығын оятты. Қатарластарынан қымсынып, төрт қабырғадан шық қысы жоқ мүгедек балаларды имен бей үлкен сахнаға шығуға бейім деді. Бей жайлықтан арылтты. Бүгін байқауға Алматы облысынан 70 бала қатысуда. Женгендері 26 мамыр мен 1 маусым аралығында Астанада өтетін байқауға жолдамалады. Онда женгіске жеткендері Муз-ТВ жүлдесінің табыс етілу рәсіміне қатысатын болады. Халықаралық өнер байқауларына да жолдаймыз. Қысқасы оларды күтер қызықтар көп. Байқау қолөнер, ән-би өнері және аспапта ойнаусынды 4 номинация бойынша өтуде. Аймақтық іріктеу туры өңірдегі 300-ден аса өнерлі баланы қамтыды. Қам көңілдерін көтеріп, өздеріне деген сенімдерін оятты. Ал сенім қашанда сен бұзады. Гүлжанат Мақұлжанова, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Спорт тақырыбы. Бүгін Текелі қаласында маунтинбайкинг таулы велотуризм жарысы өтті. Облыс бойынша 10 аудан қатысты. Сайыс 2 күнге жалғасады. Толығырақ келесі бейнематериалда. Жарысқа 10 ауданнан 100 жас өспірім қатысуда. 13-16 жас шамасы аралығында. Солардың бірі Ескелді ауданынан келген Султан Нұршат. Оның бұл спорт түрімен айналысқанына 2,5 жыл болған. Бұған дейін де бірнеше жарысқа қатысып, бағын сынап көрген. Нәтижесі жаман емес. Таулы велотуризммен шұғылдануға сыныптас досының шақырумен келгендігін айтады. Мен велоспортқа келгеніме 2,5 жыл болды. Менің кластасым қатысқан болатын. Мен шақырды, велоспортқа барасың ба дедім, мен жарайды, барайын дедім. Сын 2,5 жыл жүрдім, сын жарысқа шықтым, облысты оттым. Сын осы бүгінгі жарысты отқымда келеді. Отам деген тағым бар. Маунтинбайкинг сайысы Текелі қаласында осымен 4-ші жыл қатарынан өткізіліп келеді. Мамандардың айтуынша, бұл таулы өлке болғандықтан таулы велотуризммен шұғылдануға ыңғайлы жер. Осы жолғы жарыс 6 шақырым қашықтықта өтті. Текелі қаласынан атақты мықты спортшылар шыққан болатын. Сонымен қатар мен қазіргі жастар арасында өте беделді мықты азаматтар да көрініп отыр. Енді тек қана осы соларға сенімімізді білдіреміз. Ары қарай осы велотуризм дамытуға үлес қосуға барлығын шақырамыз. Төрешілер ең алдымен спортшылардың тепе-теңдігі мен шеберліктерін бағалайды. Сайыс қорытындысы ертең белгілі болады. Мадина Берікқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Текелі қаласынан. Талдықорғанда мектеп оқушылары арасында баскетболдан қала біріншілігі өтті. Оған облыс орталығынан 25 команда қатысты. Олар өзара 4 топқа бөлініп шеберлік байқасты. 7 күнге созылған жарыста номер 25-ші орта мектептің баскетболшылары бас жүлдені жеңіп алды. 2-ші, 3-ші орындарда номер 12 мен номер 11-ші білім ордаларының командалары бөлісті. Сондай-ақ турнир қорытындысы бойынша қала құрамасы жасақталды. Бұл ұжым мамыр айында өтетін Алматы облысының чемпионатына қатысатын болады. Мамандардың айтуы бойынша келер жылдан бастап жасөспірімдер арасында Талдықорған баскетбол федерациясының мектеп лигасы құрылды. Ол тұрақты түрде өтетін болады деп күтілуде. И в плане мастерства. Мектеп лигасы құрылған сәтте баскетболмен әуестенген балалардың ойын деңгейі өсетіндігі сөзсіз. Өйткені аптасына бір рет кездесу өткізеді. Қалған күндері жаттығумен болады. Ойын да жүйеленеді. Болашақта еліміздегі кәсіпқой баскетбол клубтарында өнер көрсететін жастарымыз көптеп шығарына сенем. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легосындай болды. Назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.